Армыстар Хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанышы Санғызы. Үкімет башысының тапсырмасы бойынша төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин су тасқынның салдарын жою бойынша жұмыстарды бақылау және үйлестіру үшін Ақтөбе облысына аттанды. Өңірде қардың қарқынды еруі салдарынан Қобда және Ойыл аудандарының елді мекендерін су басқан болатын. Құтқарушылар мен жергілікті атқарушы органдардың күшімен 400-ден астам адам эвакуацияланды. Қазір эвакуацияланған 140 адам өз үйлеріне оралды, 70-ден астам адам уақытша эвакуациялау пунктінде. 240-тан астам тұрғын туыстарының үйлерінде. 4000-нан астам ауыл шаруашылығы жануарлары қауіпсіз жерге шығарылды. Өңірдегі су тасқыны салдарын жоюға 900-ге жуық адам, 650 техника жұмылдырылды. Бүгін сайлау алдындағы тыныштық күні үгіт-насихат жұмыстары кеше аяқталды. Енді кандидаттардың кез келген әрекетіне тыйым салынады. Жалпы саяси науқан кезінде бұқаралық ақпарат құралдары 10000-ға жуық үгіт материалын жариялаған. Олардың 5000-ы телеарналарда, қалғаны газет пен интернет ресурстарында шықты. Үгіт-насихат кезінде барлық партияға тең мүмкіндік берілді. Баспасөзге арнайы мониторинг жүргізілді. Прокуратура органдары насихаттауға қатысты 23 заң бұзушылық анықтады. Мәселен, тіркелмей жатып, өзін кандидат ретінде жариялаған 6 азамат жауапқа тартылды. Сондай-ақ материалдарын жыртқан, әлеуметтік желіде заңсыз сауалнама жүргізген, кандидаттардың үгітіне кедергі жасаған азаматтар да болған. Бас прокуратура өкілдері сайлауға қатысушыларды заңдылықты мүлтіксіз сақтауға шақырды. Сайлау алдындағы үгіт, сайлау туралы конституциялық заңның нормаларына сәйкес, сайлау болатын күннің алдындағы күнгі жергілікті уақыт бойынша 0 сағатта аяқталады. Сайлау процесіне қатысушылардың барлығының назарын 18 наурызда тыныштық күні екеніне назар аударамын. Тыныштық күні сайлау алдындағы үгітпен байланысты кез келген әрекетке тыйым салынады және ол үшін заңнама мен құқықтық жауапкершілік көзделген. Естеріңізде болсын. Сайлаушылар тізімінен өзіңді қалай табуға болады? Ол үшін учаскелік сайлау комиссиясына немесе жергілікті әкімдіктер ұйымдастырған ақпарат орталығына хабарласуға болады. Болмаса онлайн сервиске кіріп, өз тегіңізді теріп біле аласыз. Ал егер тізімде болмай қалсаңыз, онда сайлау комиссияларының мүшелеріне жазбаша өтініш жазу керек. Сайлаушы сайлау күні тұрғылықты жері бойынша дауыс бере алмаса, учаскелік комиссиядан есептен шығару куәлігін алуға болады. Ол орналасқан жері бойынша дауыс беруге мүмкіндік береді. Еліміз бойынша 12 миллионға жуық адам дауыс беруге құқылы. Астанада сайлау күні автобуспен жүру тегін болады. Елорда тұрғындары сайлау учаскелеріне оңай жету үшін осындай шешім қабылданды. Қоғамдық көлік қала мен жақын маңдағы елді мекендердің тұрғындарын күні бойы тегін тасымалдайды. Көлік әдеттегідей сағат 6:00-ден 23:00-ге дейін жүреді. Өзгеде тақырыптар. Қазақстандықтар нотариус, адвокат пен сот орындаушының қызметтерін онлайн ала алады. Әділет министрлігінде осындай жаңа цифрлық жобалар іске қосылады. Мысалы, енді сенімхатты рәсімдеу процесін электрондық форматқа ауыстыру жоспарланып отыр. Егер бұрын ол үшін құжат жинап маманға бару керек болса, бұдан былай бұл қызметті үйден шықпай-ақ алуға болады. Біздің жоба бойынша үйде отырып онлайн нотариуспен видео хабарласу арқылы қосылып, ЕГАФтың материалдарын ала отырып, биометриялық дәлелдеу арқылы біз онлайн сенім хатты беру мүмкіндігін көздедік. Және де нотариус сол онлайн жасалған сенім хатты кез келген дүние жүзінде кез келген неде нүктеден жібере алады, сіз барып ала аласыз. Қазақстанда жаңа қылмыстық кодексі пайда болады. Заң жобасы үкіметтің қарауына жіберілді. Бұл туралы әділет министрі Азамат Есқараев мәлімдеді. Оның айтуынша қылмыстық іс жүргізудің баптарын оңтайландыру бойынша 1000-нан аса ұсыныс ескерту енгізілген. Маңызды құжатты жазуға арнайы ведомствоаралық топ құрылып, еліміздің белсенді құқық қорғаушылары мен сарапшылары тартылды. Заң жобасында адам мен кәсіпкерлердің құқығын қорғау, қорғаушылардың рөлін нығайту және қағазбастылықтан арылу сияқты өзгерістер қарастырылған. Оңтайландыру көзделген және бюрократиядан арылу көзделген. Яғни ол жерде нақты біздің электрондық форматқа ауысу,
на сот төрлігін жүрге асыруға ол жеңілдетеді бір жағынан. Екінші жағынан, мысалы, интернет бойынша қылмыстар істелген қылмыстар кезінде, біз, мысалы, жәбірленушіде интернет арқылы беттестіру, сол сияқты жұмыстарды атқараламыз. Маңғыстау облысында балық шаруашылығын дамытуға мемлекеттен 20 миллион теңгеден астам субсидия бөлінді. Каспий теңізімен шектесетін өңірде 1000-ға жуық тұрғын балық аулаумен шұғылданады. Кәсіпкерлердің балық азығын сатып алуға жұмсаған шығынын өтеу үшін қазынадан 17 миллион 750 мың теңге қарастырылып отыр. Қалған қаражат асыл тұқымды аналық балық сатып алуға және бассейндерді күтіп ұстауға субсидия түрінде балықшыларға үлестіріледі. Биылғы 2020 жылғы жоспарымыз осы өңірде 73 тонна балық өсіру. Яғни бұл әртүрлі балықтар Каспий теңізінің жағалауында жалпы 33 кәсіпшілік балық аулайтын учаске бар. Қазіргі таңда оның 16 учаскесі 18 субъектке бекітілді. 2030 жылға дейін 270 мың тонна Қазақстан бойынша балық өсіру. Соның 270 мың тоннасының енді біздің Маңғыстау өңіріне 100 мың тонна балық өсіру көзделіп отыр. Биыл елімізде сыйымдылығы 104 мың тонна болатын 26 жаңа көкөніс қоймасы салынады, ал 2026 жылға дейін тағы 35 заманауи нысан ашылады. Қазір шаруашылықтарға субсидия түрінде мемлекеттік қолдау көрсетіліп жатыр. Сала мамандарының айтуынша, соңғы уақытта көкөніс өнімділігі артып отыр. Осыған байланысты қолданыстағы сақтау инфрақұрылымын кеңейту және жаңғырту қажет. Бұл өз кезегінде азық-түлік белдеуін құруға септігін тигізеді. Қазіргі уақытта көкөніс қоймаларының тапшылығы мәселесі өткір тұр. Сол себепті кешенді жоспар әзірленген. Жоспар бойынша қоймаларды салуға және жаңғыртуға инвестициялар тарту үшін субсидия көлемін арттыру көзделген. Еліміздегі 1200-ден астам қойма болса, оның 30%-ден астамы Павлодар облысында. Былтыр 11 жаңа қойма тапсырылды, биыл тағы 6 нысан салынады. Осындай сақтау қоймаларының құрылысына мемлекет өз тарапынан қолдау немесе субсидия ретінде қоймаға кеткен шығынның 25%-ын ғана субсидиялайтын болса, қазіргі қарастырылып отырған жаңа субсидияның ережесі бойынша дәл осы сақтау қоймаларына бөлінетін мемлекеттік жәрдем бұл енді шығынның 40-50%-ына дейін жеткіземіз ба деген жоспарымыз бар. Сондықтан біз алдымен осындай сақтау қоймаларын бақылап жүрміз, қарап жүрміз, қаншалықты қажеттігі бар, қай аймақтарда қажеттігі бар. Сатып алған гербицидтер, пестицидтер, техниканың барлығына субсидия төленеді. Қазіргі уақытта картоп өсіруге арналған 1200 гектар, сәбіз өсіруге арналған 250 гектарлық суармалы жеріміз бар. Мемлекет тарапынан жан-жақты қолдау да бар. Шетел жаңалықтары. Испанияда алғаш рет жануарларды мемлекеттік деңгейде қорғау туралы заң әзірленді. Елде бала туу көрсеткіші төмендеп, үй жануарларын асырап алатындар артқан. Бірақ соларға қатыгездік жасайтындар да көбейген. Енді жаңа талап бойынша ит-мысық бағамын дегендер онлайн дәріс тыңдау керек, арнайы курстан да өтеді. Үй жануарларын бір тәуліктен көп уақытқа қараусыз қалдыруға тыйым салынады. Сондай-ақ олардың барлығына чип тағылады. Бұл мақсатқа бюджеттен 2 миллион евро бөлінеді. Бұдан бөлек қатыгездік танытқандар 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Швецияның Мальме қаласында ерекше дәмхана ашылды. Мұндағы барлық тағамдар қоқысқа тасталуы тиіс азық-түлік қалдықтарынан дайындалған. Осылайша дәмхана иелері ысыраппен күреспек. Әдетте дүкендер азғандай ақауы бар сапалы өнімдерді қоқысқа тастайды екен. Мәселен, қорабы бүлінген немесе түрі ұсқынсыз көрінген көкөніс пен жемістер. Арасында шірігі болса, бүкіл жәшікті сұрыптауға ерініп, түгелін қоқысқа жібереді. Сондай-ақ жарамдылық мерзімі біткен кейбір тауарды қайта өңдеп, одан дәмдеуіштер секілді жаңа өнім шығаруға болады. Қала тұрғындары да бұл бастаманы қолдап отыр. Жақын арада осында екінші дәмхана ашылады. Евростат мәліметінше тағамға жарамды азық-түліктің 10%-ы қоқысқа тасталады екен. Түркістан өңірінің негізгі драйвері туризм. Сондықтан мұнда туризм саласын дамыту, оның әлеуетін арттыру бүгінгі күннің басты талабы. Көне шаһарда туристік маусымның ресми ашылуында облыстың туристік әлеуеті жан-жақты таныстырылды. Жандос Жұмабекті материал. Бұл жолғы туристік маусымның ашылуы бұрынғыдан өзгерек. Себебі биыл өңірдегі Наурыз мерекесін атап өтудің 10 күндік аясында керуен сарай туристік кешеніндегі жасанды көлдің жағасында
ашық аспан астында сән салтанатымен ерекше форматта өтуде. Су бетіндегі сахна, мерекелік шоу, қойылымдар, қызықты ойындар Түркістан қаласының тұрғындары мен меймандарына ұмытылмас әсер, ерекше көңіл күй сыйлап жатыр. 10 жігіт қымыз ішуге келіп тұр. Кепті! Туризмге қатысты интерактивті ойындар, спорттық сайыстар, білекті жігіттердің қол күресі, кеуде керу мен гір тасын көтеру және қыздар арасында бауырсақ жеуден жарыстар ұйымдастырылды. Елордалық Жұмабике Досайбада мерекелік шараларға белсенді қатысып өз әсерімен бөлісті. Өңірде туризмнің дамып келе жатқанына дән риза. Астана қаласынан келдім, мына Түркістанға бірінші рет. Жаңадан туристический нелер ашылып жатыр екен. Расында да ол жерлерге көптен армандап жүрмін баруға. Қазір бүкіл ойынға қатысам. Соны бір путевка ұтып алмай, құрбыс кетпейтін шығармын. Өте ұнады, көңіл күйім тамаша әдемі. Түркістан облысында тұмса табиғаты мен туристерді таңғалдыратын орындардың бірі Түлкібас ауданындағы мемлекеттік табиғи қорық. Мұнда қызыл кітапқа енген жануарлар мен түрлі өсімдіктерді кездестіруге болады. Өткен жылы ауданға 12 мыңға жуық саяхатшы келген, оның 500-ге жуығы шетел азаматтары. Ақсу жабағылы қорығының табиғаты өте ерекше болғандықтан туристеріміздің жалпы басым көпшілігі осы қорыққа келеді. Яғни ол шетел азаматтары. Швейцария, Великобритания сияқты елдегі, Канада сияқты азаматтар. Басым көпшілігі бір келгеннен екінші келуге құштарлығы мол болып тұрады. Бұдан бөлек Түркістан облысында емдік сауықтыру туризм де жақсы дамып келеді. Өңірде 70-ке жуық осындай орын болса, соның 40-тан астамы Сарыағаш ауданында орналасқан. Біздің емдік сауықтыру орталығына еліміздің барлық аймағынан бөлек алыс жақын шетелдерден де саяхатшылар көп келеді. Бір күнде 20 мың адамға қызмет көрсетіледі. Көбі шипалы суын ішіп батпағына түсу үшін келеді. Тынығып, ем қабылдап кетеді. Облыс аумағында туристерді қызықтыратын 1700-ге жуық әртүрлі тарихи мәдени ескерткіштер мен 4 ерекше қорғауға алынған табиғи парк бар. Мамандардың айтуынша, олар жылдың 4 мезгілінде туристерге қызмет көрсетеді. Ал Түркістанда Қожа Ахмет Яссауи кесенесімен мына орталық саяхатшылар тартатын ең негізгі нысан саналады. Одан бөлек Арыстан баб кесенесімен Отырар төбе аймағы да саяхатшыларды тарихымен қызықтырады. Жаз айларында өте ыстық екенін ескере отырып, қазіргі таңда Отырар қалашығына кешкі уақыттарда, түнгі уақыттарда серуендеу мүмкіндіктері де ашылып отыр. Жалпы туристердің негізгі баратын 35 туристік нысандардың барлығын навигациялық жүйелерге қалыптастыру, туристік бағдарларын, туристік паспорттарын үш тілде жүзеге асыруды қолға алып отырмыз. Яғни бұның барлығы туристер үшін қызмет көрсетіледі деген ойдамыз. Өткен жылы өңірге 1 миллионға жуық саяхатшы келсе, биыл олардың санын 1 миллион 300 мыңға жеткізу көзделіп отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Елімізде өтіп жатқан Наурыз мейрамы атты мерекелік шараға солтүстік Қазақстан облысының жастары да қатысты. Петропавлда бірнеше мектепте ұлттық өнер салтанат құрып, жырдан шашу шашылды. Яғни Қазақтың қара домбырасын серік еткен өрендер, күй атасы Құрманғазының және отандық композиторлардың күйлерін шертіп, жұртшылыққа өз өнерлерін паш етті. Осылайша кейінгі толқын көпшілікке рух берер, күй өнерінің құдіретін барынша танытты. Қазақтың ұлттық аспабы домбыра дегеніміз ұлттық рухты көтеретін, ұлттық салт дәстүрлерді дәріптейтін негізгі құндылық деп атауға да болады. Біздің мектебімізде атақты педагог Төкен Кабиева Күдерова облысымыздың талай-талай талантты, дарынды домбырашыларды тәрбиелеп шықты. Қазіргі таңда сахнада 42 бала отыр. Елена Рыбакина әлемнің алғашқы ракеткасын жеңді. Қазақстандық теннисші Ақшта өтіп жатқан турнир аясында Польша өкілі Ига Швионтекті 6-2 есебімен 2 сетте жеңіп, ақтық сайысқа шықты. Наурыз қарсаңында қарулы күштер қызметкерлері 9 құмалақтан сынға түсті. Дәстүрлі спартакиада аясында жалауын көтерген жарысқа 70-ке жуық әскери қатысты. Олар өзара 2 топқа бөлініп, кіл мықтыны анықтады. Биылғы сайыстың ерекшелігі ой додасында елімізде білім алып жатқан үнді және қырғыз елдерінің азаматтары да бақ таластырды. Олар қазақтың ұлттық ойынын енді үйренсе де қарсыластарына бәсекелестік туғызды, дейді ұйымдастырушылар. Чемпионат қорытындысы бойынша топ жарған жеңімпаздарға медаль мен алғыс хаттар табысталды.
Тоғызым уақыттан 2011 жылдан бастап ойнап келе жатырмын. Осы Спартакиадан аясында. 2011 жылы бізде қарулы күштердің арасында бірінші рет болды тоғызқұмалақ ойыны. Сол кезде бірінші рет қатыстым, бірінші рет үйрендім сол кезде. Содан ойнап келе жатырмын. Осы атқа редакциямызға келтіскен ақпараттар легі осындай. Сау саламатта болыңыздар.